Сәлем, сәлем, достар. Бүгін мама бізге няня. Біз няня бол, няня бол деп айтып қой. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, серый басыңдар. Астындағы кнопка тұр, соны қызыл қылып кетіңдер. Серый, серый. Иә. Так, Аяланың шашын кім жинады? Айназ. Айна жинады ма? Иә. Көп резинка тағып тастады ма саған? Иә. Өйткені ана былай тұрып тұрмасын деп, осы төменге тұрып тұрсын деп айттым ғой. Ал енді, достар, бүгін мен мамасы, Айназ бен Аяланың мамасы, няня боламыз. Няня болған кезде Келесі жолы мен бөпе боламын, сен Айнаның няня болады, мама да няня болады. Сосын сосын мен бөпе боламын. Сосын сендер бөпе болмайсың, болмайсың, болмайсың. Так, енді, достар, менде Айназ бен Аяла жегісі Комментарий, келетін заттарды комментарий. менен сұрайды. Иә. Жаңағыдай. Мен айтайыншы, ана тағы да видео түсірсеңіз, бізге лайк басып, комментарий жазып, ұмытпаңыздар. Болды, ұмытпайық, достар. Лайк басыңдар. Тағы да осындай қаламын. Бізде, біздің YouTube каналда көп досымыз болу керек, иә? Иә. Бірақ атамыз ана лайк басып. И папочка. Керек, керек, керек. Подписчик көп болу керек па? Иә. Сосын Дубайға барамыз. Еще дубайский шоколад аламыз. Еще клубника шоколад аламыз. Ал енді, достар, қыздар, не жейсіңдер, айтыңдаршы, кәне. Чипсы, чипсы. Чипсы? Иә. Ей, чипсы әкеліңдер мына Айназ бен Аялаға. А, қандай чипсы жейсіңдер? Мынандай. Сырмен ба, сырмен емес па? Сырмен емес, ащы. Ащы чипсы жейсіңдер ма? Еще мынандай, еще кола, еще мынандай сағыз. Давайте, нені әкелдіңдер ма, ма? Мына чипсы, ма, чипсы, алыңдар чипсы. Кола. Тоқтай тұр. Чипсиді ыдысқа салып әкеліпті ғой сендерге. А, чипсы ащы болып кетті ма сендерде? Нормально ма? Иә. Аяла аяғын дұрыстап отыр. Нормально. Нормально ма? Күшті ма, ұнады ма? Екі орын телевизорда ғой. Сен көзін кім бояп берді, Айназ? Кеше жарыста кім бояп берді? Әйгерім апа. Кеше маған Айназ маған подарок әкелді. Подарок әкелді ма? Иә. Сосын Одима күшті подарок әкелді. Аяққа жабыстырып қойды. А, ана жабыстырып тастадыңдар ма? Сосын кесіп тастады. А. Ал енді, балалар, чипсы ұнап отыр ма? Келесі қандай видео түсіреміз? Келесі жолы қандай видео түсіреміз, соны комментарийға жазыңдар. Иә, келесі жолы қандай видео түсіру керек, жазыңдар, достар. Айназ бен Аяла мамасын көндіріп, видео түсіретін болады. Маған айтты ғой: «Няня болыңызшы, менің айтқанымды орындаңызшы, мен қалаған тәттілер алып беріңізші», — деді ғой маған. Сонымен, «Жарайды», — дедім мен. Иә, сосын заттар дайындады. Иә. Біз сабақ оқуымыз керек, садикке барып, әдемі суретке салуымыз керек, иә? Иә, ертең неге барамыз? Садикке барамыз. 2 күн демалыс. Апай, садик үйде демал деді. Келесіде қандай видео түсіреміз, соны комментарийға жазыңдар. Или Hello Kitty ма, или Куруми ма, соны комментарийға жазыңдар. Куруми болса, охо, Курумидің наклейкасын алу керек. Курумидің лапкасын алу керек. Курумидің киімін алу керек, Курумидің ана бояны разминасын алу керек, бәрін алу керек қой. Еще Көрме аяқпен алу керек. Ой, аяғыңды түсір, жаным, болмайды олай. Ал енді, достар, не ішесіңдер, айтыңдаршы? Кола. Кола ішесіңдер ма? Қазір кола құйып беремін, отыра тұрыңдар. Кола болғанда мынандай буратино ғой, достар. Бұл буратино ішеді да бұлар қазір осындай. Мен буратино жақсы көремін. Вот, буратино құйыңдар. Құйып жатыр. Ма, буратино ішіп алыңдар. Чипсы қатты ащы болып кетті ма, балалар? Иә, қазір ашып кетті. Бірақ қоя салайық. Кола ішіп жатыр ана. Күшті. Сосын сендерге бір күшті зат берейін ба? Түсі сары болады, күнде папаларың ондайды алып келеді. Не деп ойлайсыңдар? Мамбо. Мамбо ма? Иә ма? Достар, біздің Айнаш пен Аяла осы мамбаны жақсы көреді. Жеп көрейікші, жеп қояйықшы мынаны. Ой, мамба камераға анық көрінбей тұр ғой камераға. Қазір көрсетеміз. Вот, анық көрінбей тұр да. Ладно, былай көрсетейікші. Кәдімгі бүйтіп. Еще сағым. Міне, міне, енді көрінді, міне, міне, енді көрінді. Осындай мамбаны жақсы көреді. Бұл мамбаның розовый түсі бар, қызыл түсі бар, сосын тоқ сары түсі бар. Пакеті. Оның пакеті оранжевый, оранжевый. Вот осындай мамба, ал, ма, ал. Кейін мынаны жеп қояйық сосын. Иә, Аяла, ма, саған да мамба беремін, ал. Қоя салайықшы, бірақ қоя салайық. Қоя салшы. Қоя салайын ба өзіме қарай? Аха. Какие мынаны жеп қояйық. Ой, оны жеп біраз жейсіңдер ғой әлі сендер. Сосын сендерге осы мамбадан кейін құрт берейін ба? Иә, құрттың түсі ақ. Құрттың түсі ақ бола ма? Иә. Бірақ сендердің құрттарың мынандай упаковкада тұр ғой, қараңдар. Күшті да упаковкаларың. Розовый, мына тоқ сары. Аны осыда. Так, мынау бізде Айназға, мына құрт бізде. Ал мына құрт бізде Аялаға. Аялаға. Аяла осындай құрт. Тоқ сары ма аты? Түсі? Тоқ сары құртты жейді. Орысшасы оранжевый. А, орысшасы оранжевый екен. Анау қызылдың түсі красный орысшасы. Қызылдың түсі красный екен. Бізде Айназ бен Аяла орыс тілін үйреніп жүр, иә? Еще күшті шоколад алып келдер. Мынаны алып келдер, еще мынаны. Еще бізде Айназ бен Аяла нутеллаға нан жағып жегенді жақсы көреді, иә? Иә, қаймақ жағып жеген жақсы. Так. Сосын бізде Айназ бен Аяла сағыз жақсы көреді, иә? Қандай сағыз жейсіңдер, шайнайсыңдар? Сағызды шайнайды, жейді деп айтпайды екен, иә? Еще өпіреді оны. Иә? Иә. Мұнда сендерге ма сағыз беремін. Алыңдар. Мынандай сағыз бар, достар. Ақ. Мынау да, мынау да, мынау да. Иә. Мама, ана сағызды былай шайнап, еще былай өпіреді. Такой ащы. Ма, іш. Ма, Аяла, саған да сағыз. О, Айназыкі. И сағызды шайнағаннан кейін, тәттісі келгеннен кейін мусорға лақтырамыз. Сағыз жерде жатпасын, кілемде жатпасын, есікке жабысып тұрмасын. Тоқта. Мен айтайын, мұны сағыздың сағыз ана тәттісі кеткен соң мусорға лақтырамыз. Әйтпесе тамағымызға жұғып қалсақ, жөтелуі мүмкін. Аяла, Ау. стенаға сағыз жабыстырмаймыз, мусорға лақтырамыз. Жарай ма? Ал, достар, Айназ бен Аялаға айтқанын орындап, няня болып жүрміз. Айназ бен Аялаға ешнәрсе істеткізбейміз. Енді сендер, достар, каналға тіркеліп, лайк басып. Менің мамам қайда? Сен мамаң ба? Тұр ғой. Менің мамам қаяқта? Мына сенің мамбаң, мына сенің мамбаң. Айназ бен Аяланың каналына тіркеліп кетіңдер, достар. Тоқта, Оның тоқта, достары тоқта. көп болу керек, сендер Ана сияқты. мынаны да жемедік қой, мынаны да жемедік, мынаны да ішпедік, мынаны жемедік. Кәне, жей қойыңдар, шайнаңдар. Көп түсін жайлы. АСМР болып жатыр ғой, достар. Дауысын шығарып тұрып жеп жатыр ғой ана ненің, чипсидің. Міне. АСМР болып жатыр. АСМР ді біледі. Давайте келесі жолы АСМР видеосын түсірейік, иә? Давай. Давай. Тек сөйлемейміз, тек қана жейміз, соның видеосын түсіреміз. Все. Аяқты бола байлай.